Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы тоқырау жылдарындағы Қазақстан. Сабақтың мақсаты тоқырау жылдарындағы Қазақстанның саяси әлеуметтік жағдайын және Кеңестер одағы коммунистік партиясының ұлттық саясатының Қазақстанға тигізген ықпалын түсіндіру. 1960 жылдың ортасынан бастап 1980 жылдар ортасы аралығындағы Қазақстанның өнеркәсіптік даму туралы мағлұмат беру. Сабақтың жоспары: бірінші кемелденген социализм, екінші өнеркәсіптің даму қарқыны, үшінші Қазақстанның 1965-1985 жылдардағы әлеуметтік экономикалық дамуы, төртінші экологиялық дағдарыс және оның салдары, қазақ жастарының кеңестік жүйеге қарсылығы, бесінші 1979 жылы Ақмоладағы оқиғалар. Күтілетін нәтиже: тоқырау сөзінің мағынасын түсінеді, Қазақстандағы экологиялық жағдайды анықтайды, кеңестік Қазақстандағы қазақ жастарының кеңестік жүйеге не себепті қарсы болғандығын біледі. Тоқырау жылдары деп 1960 жылдардың ортасынан 1980 жылдардың ортасына дейінгі мерзімді қамтиды. Тоқырау латын сөзінен стагнум, ақаба, тымық су деген мағынаны білдіреді. Экономикалық өрлеудің тоқтау сатысы, экономикадағы, өндірістегі, саудадағы, тағы басқа іркіліс. Бұл кезеңде Кеңес одағының ықпалы бұрынғыға қарағанда әлсіреп кетті. Кеңестер одағы коммунистік партиясының халықаралық аренадағы беделі түсіп, дүниежүзілік арандатушы фактор түрінде көріне бастады. 1964 жылы 14 қазанда болып өткен Кеңестер одағы коммунистік партиясының пленумда Никита Сергеевич Хрущевті Кеңестер одағы коммунистік партиясының орталық комитетінің бірінші хатшысы және Кеңестер социалистік республикалар одағы министрлер советінің төрағасы міндетінен босатты. Оның орнына Кеңестер одағы коммунистік партиясының орталық комитетінің хатшысы етіп Леонид Ильич Брежневті сайлады. Ал Кеңес үкіметінің басшысы етіп Кеңестер социалистік республика одағы жоғарғы кеңесі Косыгинді тағайындады. 1964 жылы 1986 жылдары Қазақстанда басқарған Дінмұхамед Ахметұлы Қонаев. 70 жылдардың басында бұрынғыдай социализм мен коммунизмге өту туралы территориялық идея басым болды. Бұл жайлы 1967 жылы Қазан төңкерісінің 50 жылдығына арналған сөзінде Леонид Ильич Брежнев мәлімдеді. 1977 жылы 7 қазанда КСРО Конституциясы қабылданды. Конституцияда қияли болжамдар көп болды. Коммунизмге өтер жол мәселесі, кемелденген социализм теориясы кең таралды. 1978 жылы 20 сәуірде Қазақ КСР-ның Конституциясы қабылданды. Бұл кеңестік жүйедегі Қазақстанның соңғы конституциясы болды. Бұл конституцияда демократияны шектеу, адам құқығын иелену, тағы сол сияқты қоғамға жат құбылыстар орын алды. Ұлтаралық қатынастарда келеңсіз жағдайлар көбейді. Республикада орыс тілі ұлы тіл ретінде дәріптеліп, қазақ тіліне немқұрайды қарау кеңейді. Тек қана 1954 жылы 86 жылдар аралығында қазақ тілі қолға алынып, 600-ге жуық мектеп ашылды. 60 жылдар Қазақстанда өнеркәсіп құрылысы кең көлемде жүргізілді. Бірақ республиканың экономикасы шикізаттық бағытқа негізделгендіктен өндіруші салалар ғана дамыды. Қазақстан Кеңестер социалистік республикалар одағының түсті металл, отын, энергетика, химия өнеркәсібінің негізгі базасы ретінде рөл атқарды. Республикадағы энергетика саласы мен көмір өнеркәсібі тез дами бастады.
1970-1985 жылдар арасында 1000-ға жуық өнеркәсіп орындары мен цехтар іске қосылды. Шевченко пластмасса зауыты, Талдықорған аккумулятор зауыты, Шерубай Нұра шахтасы, Лисаков кен байыту комбинаты, Қапшағай ГЭСі, Павлодар және Шымкент мұнай өңдеу зауыты, Екібастұз және Ермак ГРЭСі салынды. Республика шикізат көзі ретінде қала берді. Нәтижесінде халық тұтынатын азық-түлік емес тауарлардың 60% шеттен әкелінді. Экономикадағы дағдарыстық ахуалдың пісіп жетілуі, өнеркәсіп өнімдерін шығарудың төмендеуі мен ұлттық табыстың азаюынан айқын көрінді. 1970-1980 жылдары халықтың нақты табысы төмендеп кетті. Халық тұтынатын тауарлар тапшылығы өсіп, күні бойы дүкендерде кезекте тұру дағдыға айналды. ақш пен КСРО-ның арасындағы қырғи қабақ соғыс салдарынан бұл екі мемлекет ядролық қарудың ошағына айналды. Қазақстан Кеңестер социалистік республикалар одағының қорғаныс кешенінің ең ірі ядролық полигоны болды. Қазақстанда ең ірі Семей полигоны болды. Семей полигонында барлығы 500-ге жуық ядролық сынақ өткізілді. Полигонда өткізілген әрбір сынақтың адам өміріне келтіретін зияны өте көп болды. 1969-1970 жылдары Маңғыстау жерінде жер астында ядролық жарылыстар жарылды. Арал теңізі 70 жылдардан бастап Қазақстанның тағы бір экологиялық апатты аймағына айналды. Сырдария, Амудария өзендері суларын, мақта, күріш дақылдарын өсіруге қисапсыз пайдалануда Арал теңізінің тартылуын тездетті. Нәтижесінде Қазақстанның үлкен аймағындағы адамдарға, табиғатқа, өсімдіктер мен жануарларға дүниесіне келген экологиялық, әлеуметтік, экономикалық жағдайлар зор зиян тигізді. Кеңес одағында қоғамдық саяси өмірде басқаша ойлауға қысым көрсетілді. 1960 жылы құрылған Жас тұлпар ұйымы қазақ жастарының ұлттық санасының өрлеуіне, республикада және одан тыс жерлерде қоғамдық саяси ойдың өркендеуіне белгілі дәрежеде әсер етті. Жас тұлпар ұйымы алғашқыда 800 студентті біріктірді. Кейін Алматыда, Ақмола, Шымкент, Ленинград, Киев, Одесса, Павлодар, Ригада құрылды. Қарағандыда Жас қазақ, Семейде Тайшыбар деп аталды. 1970 жылдары ұйымның ықпалымен Гүлдер, Дос-Мұқасан, Айгүл ансамбльдері құрылды. Олжас Сүлейменовтің «Аз я» кітабы жарыққа шықты. Бұл тарихи лингвистикалық талдау кітабы болды. Бұл кітап 1975 жылы жарық көрді. Алайда кеңестік идеологияға сай келмей, Азия кітабы тауар айналымнан, кітапханалардан алынып тасталды. Оның жаңа басылымдарына тыйым салынды. Еділ бойындағы неміс автономиялық құрылымы таратылғаннан кейін жүздеген мың неміс ұлтының азаматтары Қазақстанға қоныс аударған болатын. Кеңестер одағы коммунистік партиясының орталық комитеті 1979 жылдың көктемінде Қазақстан аумағында неміс автономиялық облысын құру жөнінде шешім қабылдады. 1979 жылғы маусымның 16 күні қазақ жастарының үлкен бір тобы Целиноград қаласының орталығындағы Ленин атындағы алаңға неміс автономиясын құруға наразылық шеруіне шықты. Шерушілердің қолдарында Қазақстан бөлінбейді, неміс автономиясына жол жоқ деген жазулары бар транспаранттар болды. Енді балалар, осы тақырыпқа байланысты келесі тапсырмаларды орындайық. Бірінші тапсырма миға шабуыл. Бірінші сұрақ, тоқырау дегеніміз не? Екінші сұрақ, Целиноград оқиғасы болған жыл. Үшінші, Целиноград қаласындағы оқиғаның себебі.
Төртінші, 1970 жылдардан бастап Қазақстанның ғана емес, бүкіл орталық Азия өңірінің экологиялық апатты аймағына айналған су айдыны. Бесінші, Олжас Сүлейменовтің тауар айналымынан, кітапханалардан алынып тасталған кітабы. Алтыншы, Қазан төңкерісінің 50 жылдығына арналған мәжіліс туралы не білесіңдер? Жетінші, неміс автономиясының облысының құру туралы шешімді қайда қабылдады? Сегізінші, алғашқыда 800 студентті біріктірген ұлттық демократиялық бейресми қандай ұйым құрылды? Тоғызыншы, 1964-1986 жылдары Қазақстанды басқарған кім? Оныншы, Кеңестер социалистік республикалар одағының соңғы жаңа конституциясы қабылданды. 11-ші, 1960 жылдардың ортасынан бастап 1980 жылдардың ортасына дейінгі мерзімнің шартты атауы. Екінші тапсырма. Жылдарды сөйлет. Бірінші сұрақ. 1960 жылдардың ортасынан 1980 жылдардың ортасы. Екінші сұрақ. 1964 жылы 14 қазан. Үшінші, 1964-1986 жылдары. Төртінші, 1967 жыл. Бесінші, 1969-1970 жылдар. Алтыншы, 1977 жыл 7 қазан. Жетінші, 1978 жыл 20 сәуір. Сегізінші, 1975 жыл. Тоғызыншы, 1979 жыл көктем. Оныншы, 1979 жыл 16 маусым. Үй тапсырмасы. Тест құрастыру, тірек сызба жасау, Қазақстан қазіргі заман тарихының 248-253 беттерді оқуға және тоқырау жылдарында Қазақстанның өнеркәсіпте қалыптасқан жағдайы туралы мәлімет жинап келу. Бағалау критерийлер. Бірінші, Қазақстанның тоқырау жылдарындағы саяси және әлеуметтік жағдайын сипаттап береді. 3. Қанағаттанарлық баға. Екінші, өнеркәсіптің даму қарқынын, экологиялық дағдарыс және оның салдарын түсіндіріп береді. 4. Жақсы. Қазақ жастарының Кеңес партиясының идеологиясына қарсы әрекеттерін сипаттап береді. 5. Өте жақсы деген баға. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.